Салам алейкум, сайлы сәйлшілер. UATV эфирінде Украин хабарлары ве яңа афтаны кене Қырым хабарлерден башлаймыз. Ярым йыллық апыс мүддеті, алты Қырымлыға қаршы Русия мәхкемесінің қарары алынды. Шимали Кавказ округ арбей мәхкемесі Ялталы алты мабусының тевқыф мүддетіні ярым йылға узатты. Оларның эпісі сөзде Хизбут Тахрир давасының мәхкемелерідір. Мәхкеме топлашуы тышта өткерілді Русияның незіретіндегі Ахмеджитте. Алты Қырымлы оларның арасында ақ қорчалайджы Эмир Усин Куку рус ижгалджелері тарафындан акимиетін запт етмек азырлықлары ве терроризмді қабатлана. Олар кечкен сенет февраль айындан берлі ижгал етілген Қырымда тевқыф хане деп тұтылмақталар. Енді есе оларыны Ростовға алып кетежектірлер ве анда невбеттеки махкеме топлашу өткерлейджек. Сумеют ли они с учетом вот погоды, да? А ваша рейтлеры козу гуни алынса, оларны алты күнде Ростовдаки аписханеге алып кетіп олурлармы? Етештірерлермы? Иштырах еті білсінлер деп, бұны айтмаға қиын. Бу артық этапнен, конвойнен, жедвелнен бағлы. Бу қадарлық. Даванын мәліматлары бақылған вақытта көтерілген. Бұтын башқа суалер артық мәхкеме отырушындан алдын топлашулар эснасында бақыладжақ. Декабрның 11-інде. Америка ордусы Украинаның Русия Федерациясына қарша алып барған женкінің тәжірибесіні ос әскерлерінің талим системасына кірсетті. Бұны Қошма Штатларының Авропадаке қуветлеріні идаре еткен Бен Ходжис бәян етті. Оның сөзлеріне көре, күнімізде Американың арбейлері Украин әскерлерінден чоқше өгіренген, хусусан Гизленуф тәжірибесіні ве Дарқалуф ұстыларының менімсеген. Ходжисының фикірлеріне көре, АКШ ордусының Афганистанда яда Иракта раст кетірген шарайтлері Украин әскерлері ве рус ижгалджелері арасындаки даванның шарайтлерінден фарклана. Украинада айлық маашының минималь көлемі үште бір қысымға артып 160 долларға ете білем. Бөле тәшіббүсіні президент Петро Порошенко сәслендірді. Бүтін Украин бірлештірілген жемиетлер форумында тағдым етілген бұл ғайы енді назирлер шурасына йоланылған. 2 тому мы 2 йыл әвелісі біз екене іштемей үджіретіні аман-аманы кеқат әксілткен едік. Ве шымды керчекче ве аян шықылды бұның файдасыны көре білеміз. Айлықлар екі қат арта. Хатырлайсыныз ма? Бізге бөле қарар бизнесіні йоқыты джек, оны көлгеге суқаджақ деп тіңқыт әткенлер барыды. Ама там тәрсіне көлгеден жақырған олдық. Ве елінің башында қабул әткеніміз қарар айлық машыны 1600 гривнадан 3200 гривнаға қадар там екі қат артырмақ. Месле олмаған қарар еді. Ерлі идаренің тамамы бірлешкен ерлі жемиетлер әсасында құрылмалы. Айны вазифелеріні текрарлаған район шуралары ве район идарелері йоқ етілмек керек. Бұны баш назир Владимир Гройсман бәян етті. Оның сөзлеріне көре, ең яқын заманда административ территориал құрылышлар аққында қанун қабыл етілежек. Владимир Гройсман меркезсізлешме жерянының иштракчілеріне хитап етіп, ислятларының Америка кечірілмесі аққында меморандум имзаламаға чағырды. Украина Юқары Радасы бұ афта өз ішіні президентінің қанун лейхаларыны бақмақнен башлайжақ. Хусусан миллет векілері Донбас үзерінде ұрылып түшірілген Боинг ұчағының тақыққатларына дайыр фелемен келетізілген аңлашманы август айына қадар ұзатажақ ола. Бұндан ғайры парламентте хабаржылыққа қаршы милли агентлікінің векелетлері таздықланажақтыр. Жума ақшамы күні есе кележек елінің бюджет лейхасы қабыл өтілмек мүмкін. Ноябрдің 14-інде бюджет лейхасы бірінші оқуыда бақылғанда 260 депутат оңа рей берген. Я вважаю, що це буде дуже відповідальний. За ним же бюджет мәселесіні бақып, декабрның 7-сінде, екінші оқуда оны қабул етсек, мәсулиетлі давранырмыз. Анане олғаны кебе, яны ел өгінде дегілді, Юқары Раданың топлашулары екінлемізден әвел. Ама башта, берген ве бюджет кодекслеріне кірсетілежек, денішмелеріні музыкере етмелеміз. Қапалы йоллар ве ұшықсыз көйлер Украинаның ғарби тарафына қар яғыву түшті. Мемлекетнің 4 вилайетінде аман-аман 90 мескен ерде электрик ақымы кесілген еді. Девлет февкуляды вазиетлер қызметінің берген малюматына көре, бөйле вазиет Закарпатия, Львив, Волын ве Ровна вилайетлерінде ер алды. Бұнен берабер қар яғыву йол арекетіне демания олды. Волын вилайетінде 11 машина тахлия етілді. Львив ве Закарпатия вилайетлерінде девлет ве ерлі сейвейеде мұйым олған эсас йолларда юк машиналары үчін йоллар темізленілген. Лекен құртарыджылар трассаларда бекшілікні девам еті. Бұны UATV каналына Львивтеки идаренің темсілджісі хабер етті.
підрозділами ДСНС проводилися буксирування. Девліт вивкуляди вазіетлер хизметінен булюклері епсі олып елісі кіз автомобільчі кіалды. Оларнын елі біра юк машналары, екісі автобус ве 5 енгіл араба. Құрттару фешлеріне техниканын 22 мақсус машнасы ве шахси еркендан 79 адам желп етілді. Шымдекі вақытта вазиет незарет етілі. Йолларда арекет ұқтамай. Дженуби Корея ве Америка Кошма Штатлары соңки елларының ең бұйық умыми талимлеріні башлатты. Олар 5 күн девам етежек. 200-ден зияде учақ қолланылажақ. Оларның 6-сы Американың F-22 қырыжы учақларыдыр. Яңа рекетлер Шимали Кореяның қыталар арасы баллистик ракета денемелері себебінден япыла. Дженуби Корея мудафан азерлігінің темсіжілері дейки, талимлер вастасынен Сеул ве Вашингтон Шимали Кореяның тариклеріне ве ракета учыруларына жевап бермекте қарарлы ве меаретлі олғанларыны көстермек істейлер. Корея Джемхуриятының ава куветлерінің оперативі дәресі ве Кошма Штатларының 7-й ава флоты декабрының 4-ту весе кызы арасында Вигланд Эйс тәлемлеріні кечіріп, джинг вақтында бізім ава куветлеріміздің береберлікті ішке кечмеге азырлығыны артыражақ. Мальта полициясы журналист Дафна Каруана Галисияның өлдіруінде шекленген 8 шахысыны тұтты. Бұны мемлекетнің баш назиры Жозеф Мускат білдірді. Оның айтқанында көре, тұтылғанларының эксерияты кечмішті джинаетнен бағлы еді. Енді 48 саат девамында ұқу қоручайлайжылар оларыны сораштырып, ресми оларақ шек білдірмелі. Галисия октябрдің 16-сында машинасына қойылған бомбаның патлауы ақыбетінде әлак олған еді. О, Панама весиқалары мевзусына дайыр мақалелер дәрчетейді. 2016 сенесі есе о мемлекетнің баш назиріні хабаржылықта қабатлаған еді. Каталонияның сабық етекчісі Карлес Пучдемон ве регионның 4 сабық назиры Брюкселдегі махкемеге чекілді. Топлашуда сабық мемурларының Испанияға теслім етуф меселесі бақылмақта. Сиясетчілер қапалы қапылар артында ифаделеріні беріп башлады. Олар Испания махкемесі огінде жевап бермек чағыруына итаат етмейіп, Бельчикаға қачып кеткен соң, Мадрид тарафындан олардың тұтылмасы үчін Европа ордері берілген еді. Пучдемонның өзі декабрдің 21-сінде Каталонияда өткерілежек сайлауларға қадар Бельчикада қалмаған етілі. Айны заманда Испанияның Али махкемесі Каталония акимиетінің 8 сабық мемурындан 6-сыны бей алып ебермеге қарар чықарды. Олардың 100 бин евро одемелі, бұнен берабер оларға мемлекетіні терк етмеге ясақ етілді ве өзлері әр афта махкемеге келмеге мәжбурлар. Бүгінге бұ соңке хабарымыз еді. Ярынки яңылықларыны сізге ярын айны сәтте тәқдім етмек ниетінен сауықлашамыз. Біздеріні Facebook сайфемізді ве YouTube каналымызда тақып ете білесіңіз. Сіз алған хабарларыны UATV-де сөйретіңіз.